Шығыс Қазақстан облысында су ұңғымасын салу барысында көптеген кемшілікке жол берілген. Гидрогеологтар, мердігер компаниялар қолдарына берілген жобаны мүлдем ескермейді деп отыр. Тіпті 40 жылғы ұңғыманы біз қаздық деп есеп беретіндер де бар екен. Есесіне олар ақша үнемдеп миллиондаған қаражатта қалтаға басады дейді мамандар. Ал жобадан тыс қазылған ұңғыманың кейін біразы келеңсіздікке себеп болуы мүмкін. Қатонғырай ауданындағы қайыңдаулы ең шалғай елді мекендердің бірі. Мұнда халық талай жыл ауыз су тапшылығын көріп, өткен жылы әупірімдеп оған да қол жеткізіпті. Тұрғындар тіршілік нәрінсіз қалай қиналғандарын әлі ұмыта қойған жоқ. Қысты күні су болмай қалды. Су болмай қалғанда ана жақтардан бұқтырмадан барып алып жүрдік. Одан ойып абынан істемей тұрған кезде со жерден ойып алып жүрдіңіз. Плакпен тасып жүрдіңіз. Қазір енді мына галонкадан алып отырмыз. Дәл осы жұмыстың нәтижелі болуы үшін гидрогеологтар барлау жұмыстарын жүргізген екен. Жоба бойынша құрылысшылар екі жаңа ұңғыма қазу керек болған. Бір қызығы сондай ауыр шаруаны жұмысшылар бірақ күнде аяқтапты. Ал тұрғындардың сөзінше олар жаңасын қазбай ескі ұңғыманы реттеп берген. Қайта қазған жоқ. Құты дайын тұрған, 30 жыл бұрын қазылған. Совет өкіметі кезінде салынған құдық болады оны. Оға дейін ешкім пайдаланған жоқ. Семейдің маңындағы Маралды ауылының халқы болса ауыз су қазар. Бұнда жерасты суларын барлау жұмысы өткен жылы аяқталыпты. Гидрогеологтар барлаудың нәтижесін тәптіштеп түсіндіріп, құрылысшылардың қолына ұстатқан екен. Алайда оның орындалу сапасы көңілдерінен шықпаған. Жаңа ұңғымалар қазылған, бірақ жобада көрсетілген жерден емес. Бұның соңы кейін көптеген келеңсіздіктерге әкелуі мүмкін дейді сарапшы. Біріншіден ертең мына Маралды ауылына су құбырын тартқанда, содан кейін бұл су құбыры жұмыс істелінгенде біраз артық шығындар болады. Бұл айтып отырмын ғой, жаңағы затапливаемый участок су астында қалғандықтан арнайы есеп алу үшін, бұл жердің су қабаттарының өзіндік параметрларын алу үшін қазылу керек болған скважиналар жоқ. Ол скважиналар болмағандықтан ол параметрлар жаңағы дұрыс есептелінбеген. Қысқасы, ұңғыманың жобадан тыс қазылуы су құбырының ұзаруына түтеп келгенде мемлекеттік қаржының шамадан тыс шығындалуына әкеп соғады. Осындай өрескел қателіктер Таңат, Римки сынды өзге ауылдарда да кездеседі. Бірінде ұңғымалар әр жер телімінен емес, бір жерден қазылса, енді бірінде суға жақын тұса орналасқан. Сарапшы осылай дегенмен жобаға тапсырыс беруші тарап ешқандай заң бұзушылық жоқ деп отыр. Барлық жұмыстар жобалық құжаттарға сай істеліп жатыр. Ол құжаттарда ұңғыма қазудың нақты координаттары көрсетілмеген. Ол ұңғымалар жерлік жердің ыңғайына қарай қазыла береді. Егер ұңғымалар ретсіз қазыла берсе, жоба жасап әлекке түсудің қажеті қанжет деген сұрақ еріксіз туындайды. Биыл қайыңдаулы мен Семейдің Маралдысында жұмыс істеген құрылысшылар әлі 62 ауылда ұңғыма қазу керек еді. Алайда олар сот отырысына қатысумен жүр. Бірақ ұңғыма қазуға байланысты емес, мемлекеттік сатып алу барысындағы құжаттарды рәсімдеуге орай жауапсыздық танытқандар үшін айып тағылып отыр. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24.